Сәлем, достар! Нағыз шолуға қош келдіңіздер. Бүгіннен бастап Нағыз шолуда жаңа қадам Оңтүстік Кореяның тарихи сериалы Ханзада Жумон серияларына қысқаша шолу жасаймыз. Сериал Кагуру патшалығының негізін қалаушы Жумонның өмірін баяндайды. Жайғасып отырып алыңыз, ал біз бастадық. Біздің заманымызға дейінгі 108-ші жыл. Корей түбегіндегі ұлы даланы 2100 жыл бойы Чосон ұлы империясы билеп келіп еді. Бірақ мұздай темір жасанған хан патшалығы жауынгерлерінің бір жыл бойы үздіксіз шабуылы Чосон династиясын күйретіп тындырды. Хан патшалығы Чосонның жерін ғана иемденіп қоймай, Накран, Индум, Чиндум, Хентогун атты аудандарды құрады. Чосон мемлекетінің халқын Қытай әскері оларды өз жерлерінен безіп, қаштыруға мәжбүрлеп, тұншықтыруға бар күшін салғанымен, босқынға айналған халық берілмей, ақтық демі қалғанша күресуге бел буды. Солардың арасында Химасу атты батыр бар еді. Кино Хенті жазықтығындағы алаңда екі алпауыт батырдың жекпе-жегімен басталады. Жеңімпазға хан елшісі қылыш сыйға беріп жатқан бір уақытта, бетіне орамал тағып алған Химасу батыр келеді. Хан елшісі олардың жекпе-жекке шығуына рұқсатын береді. Жекпе-жек басталады. Олар үлкен айлакерлікпен хан елшісін өлтіреді. Химасудың әскерлері тұтқында жатқан халықты құтқарып жатқанда, оның досыны жарақаттайды. Химасу шегінуге белгі береді. Химосуның досының есімі Гмуа, ол Пуйо тақ мұрагері болатын. Химосу досының қолын емдейді. Бұл Пуйо елінің ханы. Патшаны көріп кел өз сарайына шақырған кезде, Гмуа сарайға келіп әкесімен амандасады. Әкесі неге ерте келгенін сұрағанда, мазасы болмай ат басын кері бұрғанын айтады. Патша мұрагер ұлына соншалықты әлсізсінбе деп, оны бір ұрсып қояды да жолын жалғастырады. Хан Йомил ханымның сарайына барады. Ханым патшаға үш аяғы бар бір құстың жақындап, содан соң жоқ болып кеткенін айтты. Йомил ханым патшаға бір аяғы сіз, екінші аяғы ұлыңыз, ал үшінші аяғы кім болуы мүмкін деп сұрақ қояды. Сол кезде хан патшалығына шабуылға дайындалып жатқан Химосуды көреміз. Химосуға барлаушылар, хан патшалығы барлық елдің басшыларын жинап жатыр деген ақпаратты жеткізеді. Пуйо ханы жолға аттанып жатқанда, оның ұлы келіп, әкесінің орнына өзін жіберуді сұрайды. Хан рұқсатын береді. Гмуа хан патшалығына барған кезде, Хабек тайпасының қызы Юхуаға көзі түседі, оны ұнатып қалады. Гмуа ол жақта Янжон досын кездестіреді. Оның досы хан елінің бір қолбасшысы болғанын естіп, оны құттықтайды. Жиналған басшыларға Химосуға көмектескен мемлекетті аямайтынын, оны өлтірген мемлекетке үлкен сый-сияпатын беретінін жеткізді. Оларды сарбаздар дайындалатын алаңға баруын айтады. Олар жайғасып отырып алуын сұрайды. Олар отырып алған соң қолбасшыға «бастаңдар» деген бұйрық береді. Оң жақ қақпа ашылады. Ол жақтан хан патшасының мұздай қаруланған атты әскері кіреді. Сол жақ қақпадан хан патшалығынан қашуға тырысқан Чосон елінің халқын шығарады. Басшылық халыққа Қытай еліне бас исе бостандық беремін деп айтады да, халықтың алдына қару алып келіп тастайды. Халық қолына қару алады. Халықты өлтіруге бұйрық береді. Әлсіз халықты аяусыздықпен өлтіреді. Бұған шыдап тұра алмай Гмуа орнынан тұрып жатқанда онымен еріп келген вазірі оған шыдауын айтады. Сол мезетте Юхуа ханым, бұлайша қырып жоюды доғарыңыз деп басшылыққа барып, бұны қалай түсінуге болады, дәл қазір тоқтатыңыз деп айтады. Басшылық Юхуаға сен біздің ханымыздың бұйрығына қарсы шықтың деп оны қамауға алады. Гмуа досына барып өтініш жасап Юхуаны құтқарады. Химасу тоқтамай сарбаздарын дайындайды. Гмуа Химасуға 30 қылыш жеткізіп береді. Пуйо ханымен кеңесшісі Химосуның көзін құрту керек деп сөйлесіп отырғанын Гмуа естіп қояды. Ол сыртқа шығып, бір сарбазын Химасу барлық жоспарын кейінге қалдырсын деп айтады. Сарбазын хан көмекшісі өлтіріп Гмуаны ханның алдына алып келеді. Мен осы уақытқа дейін Химасумен бірге болдым. Мен оған көмектесіп жүрдім. Жүгірмек! Құрметті мәртебелім! Хан Гмуаға Химасумен өзі кездесетінін айтып оны ертіп келуін бұйырады. Химасу хан патшалығының аз әскеріне шабуыл жасайды. Шабуыл ол ойлағандай болмайды. Өйткені бұл оған қойылған тұзақ болатын. Хан әскеріне атты әскер көмекке келеді. Химасу садақ атады. Садақтың оқы олар киіп алған сауыттан өтпейді. Қырғын шайқас басталады. Химасу шайқасып жатқанда оған найза атады. Ол суға құлап кетеді.
Басым әскерін өлтіріп тастайды. Хан әскері бүкіл өзеннен оны іздейді, бірақ таппайды. Гымуа оның өлгеніне сенбейді. Қайтадан өзі басшылық етіп іздейді. Юхуа ханым өзеннің бойында ойланып отырып, өзен ағысымен ағып келе жатқан адамға көзі түсі. Олар оны құтқарып алып, емдейді. Юхуаны іздеп әкесі келеді. Әкесі мына дәрілер кімге дайындап жатсын деп айтады. Ол айлакерлікпен әкесін қайтарады. 4 күн өтіп Фемасу есін жинайды. Юхуаның көмегімен аяққа тұрады. Күн өтіп Юхуадан ат беруін сұрайды. Ол қарсы болады. Юхуа оның есімін сұрайды. Хемасу менің есімімді білгенмен одан еш пайда таппайсыз деп айтады. Юхуа оны әкесі тұрмысқа бермекші екенін айтып, одан әкесіне барып қызының қолын сұрауын, оған берсе 15 күннің ішінде 100 қап тұз әкеліп беремін деп айтуын өтінеді. Кешкісін ханның атты әскері Юхуаның ауылына келеді. Олар ауылдағы адамдарды жинап, Хемасуны іздеп жүргенін айтады. Хемасудың иығы жараланған. Егер де мәйітін тапқан болсаңыз, үлкен сыйақы береміз. Егер де жасырып отырса, бүкіл ауылын түгел қырып тастауын айтады. Сол кезде Юхуа өзінің құтқарған адамы Хемасу екенін біліп қояды. Олар тез арада жетіп келіп, сіз Хемасусыз ба деп сұрайды. Хемасу оларға сіз қателестіңіз деп жауап береді. Юхуа көмекшісімен келе жатып жүрегім сол адам Хемасу болса екен деп келдім деп айтқан сөзін естіп қояды. Түннің бір ортасы, Хемасу далаға шығып кеткен бір уақытта, Юхуаның әкесі мен көмекшісі олар тұрып жатқан үйге ханның атты әскерін бастап келеді. Бірақ олар оны үйден таппайды. Сол уақытта Хемасу үйге келе жатып, әскерлерге көзі түседі. Достар, сериалдың бірінші бөлімі дәл сол жерінде өз соңына жетеді. Егер сериалдың жалғасын көргіңіз келсе, комментарияға жалғасы деп жаза кетіңіз. Сұраныс көп болып жатса, қалған бөлімдерін тездетіп шығаруға әрекет жасаймыз. Сіздердің пікірлеріңіз біз үшін өте маңызды, қолдауларыңыз бізге үлкен шабыт береді. Келесі кездескенше аман сау болайық.